жастар, құрметті футбол сүйер қауым, арасында қорғаушылар бар. Бүгін Нәрсінтаевтың алыстан бағыттаған футболшылардың өнер кестесіндегі жағдайын айта кетейін. Тасар командасы 6-шы орында тұр. Олардың қорғаушылары Сүлей өзі шабуылға араласты және қарсыластың айбалына енген Сүлейдің соққысы. Қарқынына қарсыластың төтеп берген Әлшер Сүлей алдымен айып соққысынан қақпаға соққы бағыттаған. Субботич. Өлете пас асырған, қақпаға бағытталған соққы. Қақпаға. Александр Марочкин қазақ оң қапталмен алған тұлған Әмірі Қағыр. Қалбай, Қалбайға қарсы. Бұтан, Әмірі Қағыр. Субботич. Әлшер Сүлейдің есеп ашуға мүмкіндігі бар. Сүлейдің соққысы және гол! Ойынның 10-шы минутында Тараз командасы алға шығып отыр. 9-шы нөмірдегі футболшы Әлшер Сүлей есеп ашты. Бұл жерде Қайсардың қорғаушылары Сүлейді қараусыз қалдырды және Сүлей өзінің жеке шеберлігінің арқасында қарсыластың қақпасын тура көздеді. Әрзідаевпен қазір Марсиген өте жақсы пас алмасқан Әрзідаевтың соққысы Отарбаев тоқталды. Қайсардың ондығы бағыт алады өтпен Ларис Битан. Әрмене Кулем бомбаға топ жетті. Конголықтың жылдамдығын артырып айбалаңына енген көрді. Басыпта жеткізіп берген, тағы берген. Әмір Сейтов айбалаңына пас асырды. Және Букияның соққысы есеп бірде бір Қайсар командасы. 30-шы минутта Тараз басын теңестіріп отыр. Гол соққан футболшы 70-ші нөмірдегі нұр жасып қалды. Ілияс Әмірсейітовтің асырған добы бұл жерде жалғыз өзі болған Букияның Шадманов пен Мақсат Әмірханов допқа таласуда сылбырлық танытты. Андрей Букия Самат Отарбаев қорғаған қақпаға басымен гол соғып Таразы басын теңестірді. Нұржанидзе Үлгуджаның соққысы өте айып соққысынан кен бірінші тайм. Айықталу кейс, қазір Субботичтің көтерген добы және есеп 2-1. Бұл Бекзат Шадманов Тараз командасын алға шығарып отыр. 4-ші нөмірдегі Шадмановтың голынан кен Тараз 2-1 есебімен алға шықты және бірінші тайм. Осы соққыдан кен аяқталу кейс және керемет голды біз қайталап көреміз. Бұл да қателік жіберген болатын, енді бұл сол қателік түксеп топты қақпаға бақыттады. Бұл жерде Шадмановқа Зенкович жауап берген, әрине Зенкович шабулшы, сол себепті Шадмановта көз. Жазып қалды қазір Субботич. Әдемі пастастаған, ал Шадманов. Көкізісіре Тараз командасының екінші мәрте Барсегиан. Барсегияның соққысы және Отарбаев өз орнында. Әмірханов тезірек қимылдау керек және алға қарай пас асырды. Лабжанидзенің топ тоқтатуға мүмкіндігі болды және Тағыбергеннің соққысы және бағым соққысы.